Қазан айынан бастап тұмауға қарсы екпе жұмыстары басталады. Павлодарлық қоғамдық денсаулық сақтау саласының мамандары бұл науқанға қызу дайындық жүргізуде. Қазіргі уақытта облыс емханалары екпені тегін алатын тұрғындар санатына қажетті вакцина көлемін толықтай қабылдап алған. Тұмауға қарсы вакциналар H1N1 Мичиган, H3N2 Сингапур және B Колорадо вирус түрлеріне қарсы төтеп бере алады. Есесіне қолданыстағы препараттардың ағзаға кері әсері жоқ дейді мамандар. Бұл аурулардың үшеуі де өткен эпидемиологиялық маусымда айналымда болыпты. Мамандар алдын алу шараларына әзірлік кезінде осы жайтты назарға алған. Павлодар облысына ауруға тегін жасалатын екпелік препараттар толықтай жеткізілген. Ағымдағы жылдағы кезеңге облыс бюджеті есебінен 51 миллионнан астам ақша бөлініп, оған 59 мың доза тұмауға қарсы вакцина сатып алынды. Бұл вакцинамен тегін медициналық мекемелерде қатер топ дейміз, олар егіледі. Қатер топқа жататын тұлғалар олымна, жиі ауыратын хроника аурулар бар балалар, одан жабық мекемелер дейміз, бала үйлерінің, сосын қарттер үйлерінің тұлғалары егіледі. Сонымен қатар тегін екпе алу мүмкіндігі қарастырылғандар санатында медицина қызметкерлері мен жүкті әйелдер де бар. Ал ақылы вакцинация фармкомпаниялардың дәрі-дәрмектерінің бағасына қарай 1600-3500 теңге аралығында жасалады. Рымбек Қабиден, Анатолий Классин, Ертіс Ақпарат.